Хабарымызды қорытындылаймыз. Семей қаласының орыс этномәдени орталығының ұйымдастыруымен Ертіс өзенінің жағасында Масленица мейрамы өтті. Семейліктер қысты шығарып салып, көптен күткен көктем мезгілінің қарсы алу мерекесін тойлауға жиналды. Мерекелік концертте тәтті дәмділер таратылып, қызықты ойындар ұйымдастырылды. Ертіс өзенінің жағасындағы Масленица мейрамында жәрмеңке, мерекелік концерт, ойын-сауық, байқаулар мен жарыстар өткізіліп, дәстүрлі тағам құймақ таратылды. Шуақты ауа райы жаңа піскен құймақтардың хош иісі қала тұрғындарына көктемдік көңіл күй сыйлады. Шараға қатысқан Абай облысы ішкі саясат басқармасының басшысы Айдар Садырбаев қала тұрғындарын құттықтап, Наурыз және Масленица мерекелерінің ортақ тұстары көп екенін және екі мейрамда әртүрлі мәдениеттегі елдердің дәстүрлі мерекесі екенін атап өтті. Этот праздник очень гостеприимный. Бұл мереке сондай қонақжай, сондықтан жағалауда адамдар өте көп. Барлығына осы жарқын естеліктер мен күшті энергия жыл бойына қуат беріп, жаз мезгілін жақсы қарсы алуға септігін тигізсін. Мереке құтты болсын. Масленица, Наурыз мейрамы құтты болсын. Негізінде бұл екі мейрам бір-біріне өте ұқсас. Екеуінде де мейірімділік, адамгершілік тән. Менің ойымша, бүгін мереке барысында біз бәріміз Масленицаның жылуын сезінеміз. Сіздерді мерекелеріңізбен тағы да құттықтаймын. Қала тұрғындары түрлі ойындар мен байқауларға қатысып, би билеуден жарысты. Масленица мерекесінің басты символына айналған сабаннан өрілген тұлыпты әшекейлеу шараның көргін қыздыра түсті. Сонымен қатар кешірімді жексенбі күні де аталып өтті. Бұл күні адамдар ескі реніштерін ұмытып, ізгі тілектермен бөліседі. Народный ансамбль «Иртышаночка» поздравляет всех семейчан. «Иртышаночка» халық ансамблі барлық семейліктерді мерекемен, қызыл Масленицамен құттықтайды. Баршаңызға зор денсаулық, мерекелік көңіл күй тілейміз. Бәріміз бейбіт, бақытты шаңырақ астында тату тәтті Қазақстанымызда өмір сүрейік. Всех поздравляю. Баршаңызды мерекемен құттықтаймын. Барлығы өте керемет. Күн жарқырап тұр. Адамдардың көңіл күйлері көтеріңкі. Мұндай іс-шаралар көп болса дейм. Масленица күні 120 келі құймақ дайындалды. Биылғы жылы Масленица мерекесін тойлаудың ерекшеліктері көп. Мәселен, алғаш рет самаурындар көрмесі өткізілді. Онда жиналғандар 40 литрлік самаурынды тамашалады. Сондай-ақ Масленицадағы сабаннан өрілген тұлыптың биіктігі 3 метр 70 сантиметрді құрады. Аслан Ертісбаев, Талшын Жәкіртхан, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.